Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Мако, және менің қасымда Мұқаш, Мұқағали. Ассалаумағалейкум, достар. Иә, короче, біз енді Майнкрафттың екінші бөлімін жалғастыратын боламыз. Күткендер болса, короче, кеше, бүгін шықты осы видео. Ана екі бірінші бөлім көріп, қарап кеттіңдер. Достар, Ема, жалғастырамыз. Бір істеп берші. Достар, мен заттарым кетіп қалған, прикинь. Мен заттарым қайда? А, мен сундукқа салып қойдым әлде. Саған бір стейк берейін, мен өзім кәп пісіріп аламын тауып. Мен бүйтемін. Ой, Я айтпақшы, факел істеп алайын, иә, қазір шамалы. Ой, крипер. Крипер, бәсе, крипердің дауысы кетті ғой. О, достар, қайтадан үй жасау керек. Құрастыра берші, мен ағаш жинап келемін барып. Е, мен қазір Ай. тамақ пісіріп алып жеймін. Давай, давай. Мен үш каменный топор сынғанша не істеймін? Мен істеймін. Жарық болып қалды үй. Е, крипер тауып кеткен ол. Мен бір крипер қуып кеттім жаңа жерде. Достар. Криперлердің апасы. Айтпақшы, не бар ма? Істейтін. Ағаштарды жинап кеттің ба? Жоқ, мен ағаш жоқ. Есік бар, есік қойып кетемін ма? Е, менде де бір есік бар, е. Е, есікті қоя берші мен. Істей берсін. Е, мен ағаш тауып келемін барып. Достар, күтіңдер. Достар, короче, менде 57 ағаш бар, тағы шауып алайық. Достар, мен үйді жасап қойдым, короче. Иә, крипер жақ қойған үй жасап қойдым, молодец. Короче, енді мен мынау ағаштар, бір стак ағаш жинап алайын, болды. Мен тамақ пісіріп қоямын. Бір ағаш жетпей тұр ғой, прикинь, бір стакқа. Ой. Мынау ағаш сындыра салайын, болды, кете беремін сосын. Тамақ пісіресің мен іште. Ой, пісе берсін. Мына сундукқа салып қоямын. Мен как раз қарным ашып тұр. Мен бір тамақты жеймін, өйткені қарным ашып кеткен. Менің де қарным ашып, жаман қарным ашып тұр. Үй таппай қалсам, үй қайда еді? А? Мен мына жақта, ой, ойбай, зомби апокалипсис болып жатыр мына жақта. Ой. Е, мен жақта. Қойды өлтірейін деп жатсам. Қой жүгіріп өлтіресің ғой. О, достар. Қойдың қарным. А, өлдім мен. Өліп қалма, өліп қалма. Өлдім. Достар, ема, өліп қалған соң. Зомбидің еттері лақ тұрған білмейді. Мен мына жақта өлдім. Ой, эндермен жүр. А, көрдім. Ей, эндермен. Қарама, эндермен. Ема. Достар, короче, үйде отыра берейінші. Мағжан. Мен неге, мен жаңа жаттарыма баратын. Қақта өлдім мен. Бастадық қой эндерменнен. Достар, мен қақта А, өлдім. достар, мен айтпақшы, үшінші есікті жасауды ұмытып кеттім ғой. А, үшінші есікті не керек? Достар, мен нем, заттарым қайда? Таппай жүрмін. Қарап тұрмын заттарыма Достар, қарай. бес маған ағаш керек қой енді, бір ақ ағаш керек. Короче, ол жақта заттарым бар екен білемін, әлде қаяғында екенін білмеймін ғой, мен қасқамын. Я, мен жақта ағаш жоқ екен. Сындырып кеттім. Мен эндерменнен қуалап жүрмін. Мына жақта крипер жүр еді ғой. Зомби жақтарда еді ғой. Мен сындыра берейін. Шошып кеттім ғой. О. Әлде зомбилар жүрген жерде зомбилардың бәрі. Ей, достар, достар, ей! Не? Мә, мен де қатты, Мағжан, өлдім. Мен заттарын таппай жүрмін. Қатқан қайтып, қатты нормально. Заттарына кеттім. Достар, ренжімеңіздер. Біз не істеп жатырмыз? Не болып жатыр бізге? Заттарымыз жоғалды мына жақта. Сосын мен заттарым жоғалып қалды. Алматы болдым. О, заттарын таптым, таптым, таптым. Ұштық, қаш, қаш, қаш. Бір қойды өлтіреміз деп, не өлтірмейсің, ақыры Достар, өлтіреміз. мен ардым. Крипер, Қой, зомби. қой Е, емес Мағжан, анау. бұл жақта крипер, зомби қаптап кетті. Сол менге бүкіл жер қауіп, бүкіл жер. Эндермен анау бағана жүрген. А, достар, мен таптым мен бағана өлгенде. Қойды. Короче, достар, мен үйге киіп алайыншы, болды, бастаймын, әйтпесе өліп өле беремін. Болдық қой. Достар, короче, мына жақта үйді көрдік. Наконец-то менің үйім, мынау не, заборды қоршап тастайықшы, жақында. Сөйтейікші. Мағжан, менде айтпақшы, 11 тас бар тұғын. Не, ана таспен мен заборды қоршап тастайықшы, әйтпесе Құрылыс есік жоқ қой. Екі есік хотя бы бізде, біреу сындырса, Мағжан, біреу бар. алтау жасадым, алтау. Алтау ғана келді. Давай, давай, алтау істе. Мен мына жақтан заттарым бүкілін қойып тастайын. Істеп. О, Мағжан, қонақтар күтіп тұр екен. Ашпа, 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 есікті ашпа. Ана бірінші есік жауып қойшы. Мен бүгін істеп алайын сосын. Достар, мына қарасаңдаршы. Есікті істей алмай. 4 стак 16 не бар? Дуб. Мағжан, қарның ашты ма? Аш, жаман ашты. Жүгір, жүгір, жүгір. Оңбағаннан. Ішінде бір стейк. Қаш сен, қаш, қашшы, қашшы. Айтпақшы, бір картошка маған берші, қарным ашып кетті мен. Клипер жарды ғой бағана. Алмаң бар екен ғой сен. Мен екі алма. Мен сундук істеп алайыншы. Үйіміз кішкентай. Опа, 34 сундук көреді ғой, прикинь. Екі сундук істей саламын. Істетуге қол тимей жатыр. Иә, қол тимей жатыр. Қол тимей жатыр дегенде қиын болып кетті ме? Зомбиларды алып алсын. Бір жағынан да жақтар істеу. Мына кішкене Қаш, ертең қаш, қаш, қаш. кішкене дамығаннан кейін мына артын не істеу керек? О, Болды. Төбесі ашылмайды, прикинь. Кіре кір. О, болды, нормально, нормально. Бірақ главное, мына сундук ашылды. Ей, мына төбесін Төбесін сындырып жүреміз. Болды, сындыра нормально. Болды. Плов жасап қойсаң бола ма екен? Ашыла ма екен? Ой. Неге салшы? Полублок қайда? А, Плита из дуба. Мағжан, кішкене жасатын плита ұқсап қалды. Ей, скелет. Достар, короче, азан болған күтейік. Азан болған күтейік сонымен. Достар, азан болды, короче. Қойларды өлтіреміз. Охота, охота, охота. Маған, Мағжан, маған бір ақ қой берші, бұл, маған тағы да бір қой берші. Қой, қой, қой. Сенде қанша жүн? Өзіме 3 жүн енді істедім. 3 жүн мың. Бля, мен екі ақ жүн. Қой, Боқтамасай, достар, мына. кровать істедік, короче. Бірақ мен істеген жоқпын, мен бірақ қой ғой. О, мен шошқаны өлтірдім. Боқтап жатыр өзі. Боқтамасай деп, өзім мал деп мал кетті. Мен ана жақтан не істей беремін? Қой таптың ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Бля, жылқы таптым ба? Жылқыны өлтірсем не, дым бере ма? О, мына жақта бір қой, бір қой. Ей, біреу емес пе, өлтіріп мен Ей, мен өзім әкеліп беремін саған. Үйге кіріп кеттік. Менде 4 не біреуін беремін саған, короче. Мен бір заборды не істеп тастайын. Достар, Е, мына ана мен сындырған забордың орнына не істеп тастайын есік. Давай, давай. Мен ағашты сындыра беремін. Е, мен сундугыма Е, сындырма, сындырма. Сундугыма жүн сап. Сындырма, бізде не ғой? Мен де ағаш әкелдім ғой бағана. 4 стак ағаш. Соны істейміз. Забор қоя сал, мынаны сындыра салайық. Ей, менде есік бар екен ғой. Қойсай енді соны. Білмеппін ғой соны. Кәдімгі есік па? Е, ше. Қоя салшы аны. Мен біріншіде біз бастық қой, сол кезде салған есігім ғой. Мынау не, жүнді берші, Мағжан, жүнді. мына жаққа есік қояйын да, иә. Жүнді берші, жүнді қандай, қанша? Менде 2 жүн, өзімде ғой. Берші енді, мен істеп беремін саған. Е, істей аламын, істей аламын. Жоқ, Е, айтпақшы, оған гүл керек қой. Жетпейді, жоқ, берші, берші. А, қалай бересің? Берші, берші. А. Иә, жет. Болды. Істеп беремін саған. Е, мен заттарымды салып қояйын. Ей, есік не? Міне, 2 кровать. А. Мына қояйын, мынаны тасты қояйын, мынаны қояйын. О, Достар, короче, үйді мен сындырам. мен саған көмір беремін, тамақтарды істей берші. Әлде Или- өзім істей беремін ба? Жоқ, мына сундукты сындыршы, мына сундукты. Е, неге? Кішкентай сундукты. Е, ішінде бүкіл заттар. Бүкіл зат шығады. Білемін ғой, соны мына жаққа қоясың, мен үйді үлгертейін деп. А, үйге Сен сыртқа шықса сындырма, саған кетіп сындырма. қалады заттар. Сындырма, сындырма, сындырма. Ақтан, бұны аша Мағжан, шошқаның еті ма, қойдың еті ма? қойдың еті. Е, екеуі екен қазір. Енді қойдың етін жейін деп отыр. Екеуі пісті. Короче, достар, мына жақтан тағы да бөлме саламын. Өйткені мына жақ кішкентай болып кетті. Үйді строить етеміз. Бере салшы. От души. Өзім қарным ашып жатыр ғой. Бізге енді тамағыма қарап, қарным от души ашып жатыр ғой. Е, шошқаның етін де Е, есік, есік берші, мына жаққа есік, мына жаққа есік қойшы. А, қой, қой. Міне, бір есік қапты, как раз бір есік. Мына жаққа қоя сал. Қоя сал. Ей, мен топор жоқ. Мына жаққа қой, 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 қой. Ей, мына жаққа. Ей, сындыра берші, короче, өзім. Істемей қойдым, не істеймін, тамақ. Ей. Тамақ. Тамақты өліп. Екеуі пісті. Үшеуі. Давай, давай, достар, сіздерге не? Достар, маған нені құртау бермеу керек. Достар, сіздерге, ой, кешір, кешір, кешір. Достар, сіздерге сюрприз болсын, короче, мен көрсетпеймін, не қандай үй салатынымды. Мен пауза қойып қоямын видеоны. Өзімнің керегім. Достар, короче, міне осындай не бөлме шықты бізден. Үйді үлкейттік хотя бы. Достар, мен өзімнің керек емес заттарымды лақтырып тастайын. Мен де лақтырып келдім жаңа. Мен ана бөлме менікі, короче, білмеймін, осы бөлме сенікі ма? Мына бөлме менікі, әлде өзім істеп қойдым қолдан. Мен өзім істейін деп жатырмын. Мен ана екі сундугымды алып кетейін бар. Мына екі сундукты. Алады. Е, абайлай заттар. Заттар бүкіл жазылып кеткен ғой. Мына верстакты менікінен келіп істей берсін, мен пеш сенікінен келіп істей беремін. Істей бөлемін деп. Верстакқа керек болса менікінен келе бер. Бөлмеме. Короче, міне достар, осындай бөлме шықты менде. Достар, мен заттарымды көміп тастадым жерге. Көміп тастадым деген қалай кетті? Е, көміп тастадым деймін. Маған жер. А, маған жер керек еді. Половок істеп алайын қазір. Достар, мен заттарым. Е, сүйек керек па, сүйек? Сүйек білмеймін. Е, ағаш өсіру керек шығар. Е, керек, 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 керек. Ағаш өсіру. Екі блок неғып тастадым. Болды. Достар, бүкіл заттарды алып шығамыз енді. Сосын топор, кирка керек болса менен келіп ала берсін мен. Анау, алманы жей саламын қазір. Ағаш істеймін ба? Достар, короче, осымен видео бітетін шығар. 11 минут болып кетті. Келесі бөлім қаласаңдар, короче, лайк басып тіркеліп кетіңдер маған. Комментарий жазып кетіңдер, сосын не түсірейік басқа. Мұқашығын түсіруге болады негізі. Жалпы басқа видео, иә, Мұқаш? Иә. Браулда мысалы. Бірақ Браул Мұқаш тастаймын деп жүр, білмеймін. Е, сен железаны тастап жүргенсің ғой. Не та, нені де- Сен железамен нені тастап жүргенсің ғой? А, қойшы. Пауктың затын. Ой, ұмытып кеттім ғой, осы білмеймін, қарамай қалдым. Қуасың ба? Бүкіл ой, бүйтіп лақтырайықшы, мен бір беске үйреніп қалыппын ғой. Бүйтуге болады екен ғой. Сабақты Ой, көміп тастайын ба аналарды, көміп тастайын ба? Көміп. Ой, өш, бетке шығып кетті ғой. П, И, Р деп қойды. Гроб қойып қойды, гробпен. Короче. Менде мына жақта идея ғой. Мынаған сен не істемегенсің, сен лук істемегенсің, лук. Лукты істеу изи. Егер А, немді сатылады. Ой, андай. Немді? Верстакта істейін жатырмын. Онда ағаштарды өсіретін. Қолдан істейсің? Ой, Қолдан. Бәлен жасайтын ба? Пешке қойып қояйын. Бір қойдым ба? Қандай сабақпен? Қазір жатқым келіп қалды ғой. Қой. Аяз аяз. Қой, қой, қой. Алтынен. Достар, короче, осымен Мағжан. видео аяқталады. Ой, Достар. хорош. Осымен видео аяқталады. Сіздермен болған мен Мако және Мұқаш, Мұқағали. Сау болыңдар, достар. Бір болды.